Нұр Отан партиясының облыстық филиалында жастардың еңбек ардагері Тілек Қабыл Сағыновпен кездесу өтті. Жылы шырайлы жүздесу барысында қатысушылар өзара ой бөлісіп, ардагердің өмір жолына қатысты біраз жайтқа қанықты. Тілек Қабыл Сағынов Қаратөбе ауданының тумасы. Саналы ғұмырын ел игілігі үшін қызмет етуге арнаған. Ол 11 жыл бойы партияның Қаратөбе аудандық филиалына төрағалық етіп, 16 жыл аудандық мәслихаттың хатшысы болған. Ардагер белсенді қоғамдық қызмет барысында көрген білгені, жиған тәжірибесі туралы жастарға әңгімелеп берді. Жастарымызға әлі айтарымыз, мынау шағын бизнесті, болмаса бизнесінің басқа саласында да заманның талабына сәйкес осыған бағытталу керек қалай болғанда да. Енді оқып отырған, оқып жатыр, өзінің түрлі саласы менен мамандығын жетілдіре беру керек. Ал тектен-тек жүруге жастарымызға болмайды. Облыстық партия филиалы қолға алған ардагерлерді ардақтайық жобасы аясында жұмыстар әлі де жалғасады. Бұл бағыттағы басқосуларға партияның қалыптасуына үлес қосқан жандар шақырылмақ. Саяси кеңес мүшелерінің қатысуымен ардагерлерді ардақтайық жобасы аясында жастармен осы Нұр Отан партиясында ерулі еңбек еткен үлкен ардагерлеріміздің қатысуымен ұрпақтар сабақтастығын жалғау мақсатында кездесу өтпекші. Кездесу жалпы ашық диалогтық форматта өтпекші. Қоғамдық қызметке ғұмырын арнаған жандар мен арманшыл жастардың арасындағы алтын көпір іспетті жобаның берері мол. Өмірлік тәжірибе жиған ардагерлердің ақыл кеңесі жастардың ертеңгі өміріне азық болар анық. Аяужан Кереева, Рустем Ишанов, Дастан Оразбаев, Ақжайық арнасы.